Жұмақтың кілті ананың табанының астында. Осы сөзді жадынан нық ұстанған Қызылорда қаласының тұрғыны Талғат Төкенов анасы тірі кезде оны қажылыққа апаруды қатты армандағанымен қалауы орындалмапты. Өйткені Талғаттың анасы 80-нен асқан шағында науқастанып қайтыс болған екен. Алайда азамат осы жылы Меккеге марқұм анасының орамалын және суретін апарып, анасының орнына өзі қажылығын өтеп қайтыпты. Бұл оқиғаны Талғат биыл басынан өткен ерекше жайт деп бізге видеомен жолдады. Бұл Талғаттың қағбаның алдында тұрып, анасының суреті бар журналды қайта-қайта сүйіп тұрған сәті. Анасы Малика Төкенованы көзі тірісінде Мекке қаласына апарып, мұсылмандардың бір парызы болған қажылық амалын жасату Талғаттың бірнеше жылдан бергі арманы болған екен. Талғат балалық махаббатын, сый құрметін, оның алдындағы борышын осылай өтеймін деп мақсат қойғанымен, анасы 2017 жылы 83 жасында дүниеден озыпты. Армандап жүргенде 2017 қыркүйек айында анам өмірден өтіп кетті. Ендігі арманым тек анамның атынан умра қажылығына бару болды. Өкініш өзегін қанша өртесе де, анасы қайтыс болғаннан кейінгі Талғаттың арманы тек осы жылы ғана орындалыпты. Ол биыл Меккеге анасының көзі тірісінде пайдаланған заттарын және суретін апарып, анасының атынан қажылық амалын өтеп келді. Меккеден келген соң Талғат өзімен бірге алып барып келген анасына тиесілі заттарды жинап, үйінің бір бөлмесін мұражай қылып қойыпты. Ол бөлменің қабырғаларын анасының естелік суреттерімен толтырған және күн сайын анасы үшін Құран оқып тілек тілеуді ұмытпайды. Ал мешіт имамдары дінде қайтыс болған жанның атынан қажылық жасауға рұқсат етілгендігін айтады. Қажылыққа мысалы баратын кісі өзі бара алмай дүниеден өтіп кетсе, оның артында қалған балдан шағасы болсын, жалпы бір адам баруға болады сол кісінің атынан. Бұл шариғатта рұқсат берілген амал. Енді әкесінің өмірін үлгі еткен Талғаттың кішкентай балалары өскенде ата-анасына Меккенің топырағын өз аяқтарымен бастырамыз деп мақсат қойған. Бізде осылай әкеміз сияқты ата-анамызды Меккеге апаруға ниет етеміз. Абай Нұржанұлы, Рахымжан Сқақов, информбюро, Қызылорда облысы.